Президенттің қатысуымен еріктілердің біргеміз деп айдар таққан фронт-офис ашылған. Волонтерлік қозғалыста біраз жаңалық болатын сияқты. Еріктілер қазірдің өзінде көбіс тындырып отыр. Көп балалы, қалтасы жұқа азаматтарға, отбасыларға азық-түлік жеткізуден бастап, жоғалып кеткен адамдарды іздеу, қиын-қыстау күн туған адамдарға шұғыл көмектесу көп. Волонтерлік таңсық дүние емес, тек жүйелеу керек шығар. Саламат Омар жалғастырады. Волонтерлар қозғалысының құрметті елшісі алдымен әр ұйымның құрған бұрышын аралады, жұмыстарымен танысты. Бұл кезде қайырымды іспен айналысатындар бір-бірін сергітіп, президенттің келуіне дайындалып жатқан еді. Бұндай дайындыққа қатыса алмаған волонтерлар да бар. Солардың бірі Гүлмирам. 15 жасында қайғылы жағдай болып, екі аяғымен бір қолынан айырылған. Волонтерлардың қызметі барлығы тегін. Және сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау қорының қызметі кез келгеніңіз барлығы да тегін жүзеге асырылады. Иә, үлкен жүрек мұхит сияқты, ешқашан қатпайды. Халқымызда осындай бірлікке шақыратын асар дәстүрі де бар. Біреуге қол ұшын созу қанымызға сіңген қасиет, деді президент жастарға. Кезінде Қазақстанға көптеген ұлт өкілдері жер аударылды. Сол қиын қыстау уақытта халқымыз оларды бауырына басып, бір үзім нанын бөлісті. Шынайы жанашырлық көрсету қазақ халқына тән қасиет. Мемлекет басшысы бұл сөзді жастарға ғана емес, жалпылама айтыпты. Себебі волонтерлардың арасында алды 80-ге келгендер де бар. Бірлікбай Ордабай Теміртаудан келген металлург. 8 жылдан бері мұқтаж жандарға ақысыз көмектесіп келеді. Осы жастар волонтерлардың қатарына қосылып, меніңше біз олардың жұмысын одан да арғай сәтті, сапалы етуге өзіміз үлесімізді қосамыз. 18 бен 80-нің арасынан волонтер табылғанымен елімізде олардың саны аз. Қазірдің өзінде жер бетінде 1 миллиардқа жуық адам волонтерлікпен айналысады. 1 миллиард адам. Бізде қанша? 16 мың. Аз 100 мыңға дейін бұл деңгейді көтеруге болады. Қазақстанда нақты қанша волонтер бар екенін жиын соңында Дәурен Абаев мырзадан анықтадық. 50 мың, бұлар белсенді қатысып жүрген азаматтар, 50 мың дұрыс. А 16 мың біздің ана қазволонтерс деген сайтта тіркелген адамдардың саны. Министрдің сөзінше Қазақстанның 6% волонтерлікпен белсенді айналысады. 200-ден астам ұйым бар. Біргеміз фронт офисінің 17 аймақтық кеңсесі ашылады. Алайда әлем бойынша еліміздің көрсеткіші төмен. Сол себепті жаңа бастамаға 170 миллион теңге бөлінеді. Енді волонтерлік жұмыс еңбек өтілі болып есептеледі. Әкімдерге жергілікті бюджеттен қосымша гранттар бөлуді тапсырдым. Еңбегімен ерекшеленген волонтерлер мемлекеттік наградаларға ұсынылады. Мемлекеттік наградаларды көбіне мемлекеттік қызметкерлердің алатынына үйренген халық үшін бұл әрине жағымды жаңалық. Ондай қызметкер әдеттегідей шараға президенттен бұрын келген. Жиында да отырды. Ал олардың біразына волонтерлік ұғымы жат емес екен. Үшінші курстан бастап жұмысқа тұрдық. Оның алдында волонтер ретінде, көмекші ретінде практика өткіміз. Волонтер болып көрдік. 11-ші класстан бастап біз волонтер болып істедік. Әр салада ең бастысы мына аула тазалау, адамдарға көмектесу. Бірақ оны мен енді осымен жасадым деп, осында көмек көрсеттім деп онша айтқым келмей тұр. Біз Азиада Экспо сияқты шаралардан бөлек төтенше жағдай мен апат кезіндегі қарапайым халықтың шынайы ниеті мен көмегіне де куә болдық. Волонтер жылы кезекті науқан емес. Осыны халыққа түсіндіруіміз керек. Еріктілік ел үшін, қоғам үшін адал қызмет. Иә, волонтер болу бір үзім нанды бөліп беруден басталады. Олар таудай жақсылықтан тарыдай да ақы сұрамайды. Оларға еткен еңбегі үшін бір тиын да қажет емес. Қажеті миллион алғыс. Мүмкін ол да керек емес шығар. Саламат Омаш, Мақсат Тастембеков, Апта.